Assalamu alaikum, алдарыңызда кезекті қора башу. Осындай үлкен заттар кепті. Бұның ішінде бұраларының қатары. Жалпы айтқан кезде қандай бөлме болсын, жатын бөлме болсын, ас бөлме болсын, кез келген екі этажділер болатын болса, текпек-шектердің үстіне де қойыла береді. Жалпы біреулеп қойсаңыз да болады, табаны өзгермейді, болмаса үшеулеп, екеулеп қойсаңыз да өзгере береді. Бұл айтқанда көп салалы нелер бұралардың қатары. Сапасы жақсы болып келген, барлығы бұл жерде тұрған бұралардың бәрі железный, яғни темір корпуспен материалдар, лакировать етілген материал. Одан кейін патрондары кәдімгі сырты темір, іш жағы пластмасса болып келеді. Қытайлардың маркетинговый кодтары ғой. Негізінде заказда бұндай лампочкалар салынбаған. Алайда бұлар лампочканы қосымша подарок есебінде мысалы жүрді. Әрқайсысына жеке-жеке тоқталамын. Осындай ақ түсі, бастарының қиылмалы болған кейін өзім қиып көрсететін. Жалпы айтқан кезде жануы жақсы ма? Қараңыздар. Бұл жерде видео толық аламайды. Себебі тез әрі жаңағыдай ыңғайына қарай келіп түсіріп отырмыз. Қызымның екінші шаш деген түрі ғой мынау. Жалпы одан кейін ромбик іспеттес, мынандай квадрат іспеттес, жанынан түскен түрлері бар. Тура осындай лампочка қосымша келген тағы да. Бұраның түрі көп. Бұл да жаңағыдай қазіргі мода отқан түрлеріне ғой. Қазір төрт бұрышты, ерекше дизайнмен софт дейма, сондай нелердің бірі ғой, бұл жаңағы арт дейма. Одан кейін патрондар E27 болып келеді. Лампочкалардың барлығы накал емес, кәдімгі экономичный, тоқ үнемдеуші лампалар болып келеді. Одан кейін бір несі, жаңағы сымды ұзарту мәселесінде өзінің арнайы несі бар, жаңағы пластмассасы бар. Ұлғайтып, болмаса кішірейтуге болады. Одан кейін мында қара түстілері келген осындай тура свойствосы, яғни сапасы да жаңағы характеристикасы да ақ түсті сияқты бірдей. Бұны да басын ширатып, жаңағы арнайы құрылғымен тексеріп, арнайы құрылғыға салып, әрқайсысын тексеріп көрсетіп отырмын. Сіздерге ыңғайлы болсын. Ертең бұнылар жаңағыдай үлгіде тұрады. Сол кезде барлығын әдемі фонда тұрған кезде тағы да бір видеоға жіберемін. Сол кезде көресіздер. Бұл жерде тез жалпы қораптан ашу мақсат болған кейін бұлай көрсеткен тұрмын. Мінекей бұл жаңағыдай тоже квадратный бір түрі, яғни төртбұрыш түрі. Мынау пирамида іспеттес түрі. Осындай лампочкамен келген бұл да. Бұл да осылай бұрауынды патронға бұралады. Бұны да жаңағы қабығын ашып, қазір арнайы құрылғыға тығып тексеріп беремін. Арнайы ашып атым, жылдам видеоны арнайы 2,5 потокпен торлап қойған. Мыжыма видео үшін тез керек жерлерін тоқтату үшін, әрі керек нелерді көрсету үшін. Себебі түрі көп келген бұраның. Арнайы әрқайсына жеке-жеке жылдам тоқтатқан түрмін. Көрдіңіз бе? Пирамиданың үстінде пластмасса бұрыш тұр. Бұл жаңағы арнайы сол жаңағы сымды ұзартып, одан кейін болса керегіңше қоятын, деңгейді қоятын не ғой, түрлерінен ғой. Жалпы жақсы нелердің бәрі, бұралардың бәрі. Бұны кішкене майысып кетті енді, ол тураланатын дүние. Ешқандай аспандан қара бұлт төндіретін нәрсе емес. Тура осылай лампочканы тағы болғанда бұраймыз. Жалпы айтқан кезде, жалпы біздің видео, біздің арнада тек қана бұндай ғана бір неге тоқталмаймыз. Бұл көп салалы не болған екен, кете береміз жалпы айтқан кезде, ыңғай қарай. Одан кейін бұл әр келген затқа арнайы тоқталатын кездер келеді. Бұлардың бәріне әрқайсына жеке-жеке тоқталам. Сапасы қандай екен, одан кейін барып жазылған характеристикасын тура келе ма, вата, ампера деген сияқты. Оның бәріне арасында бір-екі видеолар салып қойып, бірақ жаңағы қызықтыру үшін ертең болашақта ондай қызықты видеолар салып отырамыз. Одан кейін біздің арнамызда қосымша және де игрушкалардың мәселесі не қылып жатырмыз. Қызықты балдарыңызға игрушкалардың түрін алып келеміз болашақта. Әрі қызықты болу үшін деп сіздерге соларды көрсетеміз. Минустары болса минустарын, плюстары болса плюстарын көрсетеміз. Тура осы біраз сықылды да бұл жерде де жаңа плюсы минусын әлі ертең ескере жатамыз. Жалпы біздің бейне қызықты болып жатса, өздеріңіз пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Біздің арнаға тіркеліңіздер, колокольчик басып. Назарларыңызға рахмет.